Суханбаев көшесі 2-ші бұрылысындағы 13-ші үй бір айдан бері сусыз отыр. Қаланың қақ ортасында тұратын тараздықтар тіршілік нәрінен таршылық көруде. Ашуға булыққан халық бас көтерді. Мұндай мәселенің туындауына не себеп? Айгүл Пралиева тарқатсын. Түнде келет су алса қалдық, алмаса қалдық. Мыналарында босты, дайындап қойған сулар. Міне целый день қалды, бала-шаға бар, екі ақ баклашкамда су қалды. Ашық тұр даже, міне. Ашық тұр кран. Құрдап күйіп атса күйіп аламыз деп, міне. Ешқайсында су жоқ, міне. Тараздың ортасында тұратын 90 тұрғын ауыз сусыз отыр. Амалы таусылған олар қазір суды алыстан тасымалдап сатып алуға мәжбүр. Судан тарыққаны аздай, тар көшедегі топырақ үйіндісі жел тұрса проблемаға айналады. Айтуларынша алдымен судың ағысы нашарлап, кейін мүлдем тоқтап қалған. Қиналып отырмыз. Су жоқ. Көшеден сатып әкелеміз, немесе квартирадан барып құйып әкелеміз. Сөйтіп күн көріп отырмыз. Ала жаздай су болған жоқ бізде. Қазір бір ай көріп отқан күніміз осы. Не туалетке кіре алмаймыз үйге, не бетімізді жуа алмаймыз. Ал енді ана жерде мына жерге дейін 100 метр қой келді. Мен осы екі орта қой келді көшесіменен біздің мына екінші бұрылыс Суханбаев көшесінің ортасы 100 метр. Сол 100 метрге мына жерден мына жерге әкеп беруге енді білмеймін бюджеттің тендермен объявитетімен жасап берсе біз ары қарай өзіміз тартып алар едік. Біз ешкімге үйімізге кіргізіп бер деп отқан жоқ, біз көшемізге әкеп берсін, көшеден бері қарай біз тартып аламыз. Қазір кір жуудан қалдық, тамақтың дармайын істеп бір кәдімгі балаларды жуындырудан қалдық. Вообще огород деген жоқ, ол вообще қорап кетті. Сонда білмеймін, Қазақстанда тұрып алып мынандай пәлен жылда бері судың мынандай таршылығын көріп отырғанымызға білмеймін қандай. Әкімшіліктен сұрайтынымыз осы, енді осыны аяқсыз қалдырмай осыны бізге жөндеп шығымыз. Мына кісі айтқандай көшені тартып берсе ары қарай әйтеуір шамамыз келгенше өз өзіміз біреуді жалдасақ та тартып кіргізіп аламыз. Соны аяқсыз қалдырмаса деп тілейміз осы көпшілік халық бәріміз. Қаланың қақ ортасында тұратын тұрғындар ауыз судан бүгінде таршылық көруде. Өздеріңіз көріп тұрғандай, әрбір суды бөтелке мен ыдысқа сақтауға мәжбүр. Қалада тұрса да ауылдағы тұрғындардан жағдайы мүшкіл. Тұрғындардың бар сұрайтыны 50-ші жылдан бері тозығы жеткен құбырды ауыстырып, ауыз су мәселесін шешіп берсе дейді. Облыс пен қала әкімдігінің есігін талай тоздырған тұрғындар жергілікті билік мәселемізді шешпесе, президентке шағымданамыз деп бекініп отыр. Олар тіке кімге управление энергетики и жилищно-коммунальное хозяйство управлениеге жазады. Управление қаланың әкіміне жазады, қаланың әкімі Горводоканалға жазады, Горводоканал өзінің анонсын кейін жилищно-коммунальное хозяйствоға жазады да. Кругом отписка, бір көмек, бір не деген ештеңе жоқ. Тұрғындардың мазасын қашырған тек су мәселесі ғана емес, өздеріңіз көріп тұрған тау-тау болып тұрған үйінді топырақтар. Бұл топырақтар жел тұрса шаң болып бүкіл үйді жайпап алып кетеді. Бұл жайтты жауаптылардан сұрады. Құзырлардың сөзінше көрші үйде құрылыс жүріп жатқандықтан топырақ үйіндісі жиналып қалған. Бұған нақты шара қолданып топырақ үйіндісін тар көшеден алып тастаймыз деп уәде берді. Ал ауыз су мәселесінен қалалық әкімдікте жауапты бөлімде хабардар. Бәрі қаражатқа кеп тіреліп отыр. Өйткені Тарасу айтып отыр, ол кісілер келіп мына біздің балансымызға кірмейді. Бұл жерді жөндеу үшін бізге 2 миллионнан аса қаражат сұрап отыр ол кісілер. Өйткені мына жерді қайтадан жерді қазу керек, мына кәрістерді ауыстыру керек, трубалардың барлығын жаңалап, сосын кейін барып қосу керек. Сол қаражаттың барлығына егер шешілсе қала әкімшілік тарапынан, сонда біз сол жұмысқа кірісеміз деген әңгімені айтып отыр. Бұл Тарасу мекемелерін келіп осы жерде мына тұрғындарға айтып кеткен әңгімесі. Бұл түске дейінгі әңгіме. Ал одан түске дейін мына жаңа айтып отырмын ғой, Мақсат Нұржанов азамат мына қала әкімдігі ЖКХ бөлімінің басшысы міндетін атқарып отыр қазір. Сол жігіт келді осы жерге. Сол жігіт келіп мына ол кісілерді айтып кетті. Бұл енді қаражатқа байланысты, қаражат қалай шешіледі, соған байланысты болады. Содан кейін біз жасаймыз деді. Ауыз судан азап шеккен тұрғындар Жамбыл су мекемесіне осы уақытқа дейін судың ақшасын төлеп келген. Ашуға булыққан тұрғындар Жамбыл су мекемесі құбырды жаңартудан жалтарып отырғанын айтады. Пайдаланбаған суға ақша алып келген мекемені сотқа беруге дайын тұр. Осы бойынша мекемеге барып себебін сұрадық. Пайдаланбаған суға ақша төледік деген ол бекер әңгіме. Себебі қазір әр үйге есептегіш құрал болып болған. Суды есептегіш құрал. Егер есептегіш құрал айланбаса, ол су төлемейді. Тоғыл түрі сол. Бұл мұны көріп отырсыз ғой мұны. Мен жерде мынау бастапқы көше Қойгелді көшесі. Қойгелді көшесінде диаметр 300-дік бізде құбыр жатыр.
со диаметри 300-дік құбырдан мына құдықтан былай өздері тартып алған кезінде 32 мынандай 32-ші диаметрлі құбырмен. Ол мына үйлерді қалай обеспечитетіп отқанын осы уақытқа дейін түсініксіз. И бұл құбыр 70-ші жылдар салынған, қазір әбден тозығы жеп біткен. Бұл әңгіме бірінші рет емес көтеріліп отқан. Тоғытері Жамбыл су мекемесі Суханбаева көшесі екінші бұрылысындағы құбырларды ауыстыру баланстарына жатпайтынын айтып, жергілікті бюджеттен қаржы керектігін алға тартты. Сусыз отырған жандардың алдағы күні қалай болатыны қала әкімдігіне байланысты. Айгүл Пралиева, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.